12 жасқа толған балаларға арналған. Саламатсыздар ма, ұстаздар қауымы. Мен Буранова Алмагүл Махмут қызы, Маңғыстау облысы Бейне ауданы Боранқұл ауылындағы Боранқұл орта мектебінің тарих құқық пәні мұғалімімін. Осы ұстаздық еткен жылдарымда көптеген шәкірттерді тәрбиелей отырып, өз жұмысымның негізгі ұстаздық қызметімнің мән мазмұнын уақыт өте келе тауып және сол мақсатта толыққанды жұмыс жасауға тырысып, сол мақсаттарға жету жолында ізденіспен өткізген күндерімді шәкірттерімнің жеткен жетістіктері арқылы бағалап жүремін. Елбасымыздың 2017 жылдың 12 сәуірінде рухани жаңғыру болашаққа бағдарламалық еңбегінде туған жер бағдарламасы қолға алу тапсырылған. Сол бағытта жұмыс жасай отырып мектебімізде үйірме жұмысын жандандыра отырып өлкетану үйірмесін жұмысын іске қостық және сол жұмысты жоспарлы түрде орындай отырып нақты нәтижелерге жеттік деп айталамын. Ең алдымен құрылған жоспар ішінде балалардың қатысатын оқушылардың жастарын есепке алу, оларға қажетті ақпараттарменен материалдармен таныстыру, ата-ана мен байланыс жұмысын іске қосу және мектеп әкімшілігінің қолдауыменен саяхаттарға шығу жөнінде көптеген жұмыстар атқардық. Осы саяхатқа шығу бағытында ең алдымен біздер өлкетану деген сөздің мағынасын түсіну үшін балаларменен үлкен әдістемелік кеңесті өткіздік. Әр сыныптың оқушыларының өзінің деңгейіне байланысты сол оқушылармен кеңесе келісе пікірлесе отырып мектеп басшылығының көмегіменен маршрут картасын құра отырып саяхатты жоспарға кіргіздік. Қазіргі ақпараттық шабуылдың астында жатқан әлеуметтік желілердің тікелей айтатын болсақ жетегінде отырған оқушыны ештеңемен қызықтыру мүмкін емес, бірақ ол ойымызды осы саяхат қашу нәтижесінде теріске шыққандығында нада көзіміз жеткіздік. Атап айтатын болсақ, осы ең бірінші біздер Бейне ауданындағы тарихи ескерткіштерді аралап шығу және осы жердегі осы бағыттағы барлық мәселелерді есепке алдық. Ең бірінші осы өлкеміздегі тарихи ескерткіштер, өлкеміздегі географиялық атаулар, өлкеміздегі атақты адамдар, сазгерлер және осы өлкемізге қатысты ұсақты бүкіл дүниені есепке ала отырып оқушыларменен қиын да қызықты жұмысты бастап кеттік. Ең бірінші сапарымыз жақын жердегі Бекет ата жерасты мешітіне барған саяхатымыз еді. Бұл жерге барғанда құрылған команда топтың ережеге сай жұмыс атқарылды. Соның ішінде Бекет ата мешітіне келгеннен кейінгі балалардың сол жердегі географиялық орналасуы, ол жердің табиғаты және ол жерде өсіп тұрған ағаштардың кереметтігі балаларға бірден әсерге бөлінді. Бала бойындағы өзгешеліктер байқала бастады. Мысалы айтатын болсақ, осы Бекет ата мешітіне кіргеннен кейінгі алған әсер баланы қанаттандырды, ерекше бір әлемге алып кеткенін өз көзіммен көріп мен де сезіндім. Мешіт имамы менен, мешіт шырақшысымен әңгімелесу, мешіттің ішіндегі атаның қасиетті құдығынан су ішу балалардың бойына рухани қанат бітірді. Сол кезде менің көзімнің жеткені рухани ояну, рухани жаңғыру дегеннің өзі өткен жаңа нәрсені табу емес, өткенге орала отырып оған жаңаша көзқараспен қарау, қанаттану деген екендігін өз басым сезіндім. Бұдан кейінгі саяхатымыз келесі топпенен Көркенбай ата мешітіне саяхат. Көркенбай ата бұл кен ғасырдың 28-ші жылдарына дейін сол жерде мекен еткен, сол жерде білімлермен сусындатқан рухани ұстаз екендігін тарихтан оқып біліп, сол жерде балаға мән мазмұны түсіндірілді. Және сонымен қатар осы жердегі сол кісінің ашқан мешіті, соның ішіне кіріп оның ішіндегі балалардың аралап шығуы және соның Көркенбай ата мешітінің алдындағы ескіріп кеткен екі құдықты табуы балаларға тағы да бір балаларды жаңа бір қырынан танытты. Балалар осы келесі саяхатымызды Манаш сай бойына
жоспарладық және сол жоспарға көптеген мақсатты түрде жұмыстар қойдық. Атап айтатын болсақ, белгілі қашықтықта жүріп өту, сол қашықтықта жүріп өткен кездегі сол жердің әрбір өсімдігін, әрбір тау тасындағы жолындағы өзгерістерді байқау, жазып отыру және қашықтықты ешқандай кедергісіз, тоқтаусыз жүріп өтуге берілген тапсырманы балалардың өте шеберлікпен алып шығуы. Қиындықтар кездесті, бірақ біздер мақсатымызға жеттік. Мақсатқа жеткеннен кейінгі әрбір оқушының бойындағы анау Манашын сайында сарқырап атқан су менен биік қырқасына тауына шыққан уақыттағы әрбір оқушының көкірегіндегі жылы қуаныш, керемет сезімге мен өзім куә болдым. Апай, мынау шынымен біздің жеріміз, мынау менің Маңғыстауым, менің отаным деген сөзді балалар шынайы түрде айтқан уақытта менің ұстаздық жүрегімде шыны керек бір өзгеше көңіл күй пайда болды. Қуандым. Бекер шықпағанымызға, мақсатымызға жеткендігімізге. Өлкетану деген жұмыстың осылай жүргізе берсе, бұл тарих қойнауындағы сонау ескерілмей қалып, қазіргі заманда ескерілмей қалып жатқан кейбір жәдігерлерді, тарихи жәдігерлерді немесе тарих қойнауындағы сол ұмытылып кеткен сырларды жарыққа шығару екендігіне балалардың көзін жеткіздім. Бұдан кейін бейнеу тұрыш білеулі керуен сарайына және ақпанның үйігіне қарай бет алдық. Бұл мамыр айының аяғы еді. Осы кезеңде табиғаттың тамаша көріністерін балалар фотоға түсіре отырып, ерекше көңіл күйменен табиғатта жауып тұрған қалың жаңбырға қарамастан сол діттеген жерімізге жеттік. Бұл жердегі керемет көріністің жолдағы тағы да тарихи ескерткіштер, әртүрлі тарихи жәдігерлерді балалар өздерінің есеп кітаптарына жазып алып отырды және бір-біріне осыны бөлісіп фотоға да түсірісіп жатты. Бұдан кейін біз бұған жетпей тұрып Үмбетайдың үйігі деген үйікке бардық. Маңғыстау даласындағы тарихта, Қазақстан тарихында обалар деп сипатталатын тарихи ескерткіштер біздің Маңғыстауда үйік деп аталатындығына балалар соңғысынан түсінді. Және осы Үмбетайдың үйігі әлі археологиялық қазбалардың жүрмегендігін көз жеткізе отырып, біздер белдеулі керуен сарайына соқтық. Белдеулі керуен сарайында балалар көп деген ескі тарихқа, сонау тарих қойнауына кетіп қалған бір тарихтарға қызығушылық танытты. Осы туралы білгілері келді, жеткізіле түсіндірілді. Бұл кезіндегі Жібек жолы бойындағы керуендерге қызмет көрсеткен керуен сарайы екендігі. Әрбір үгіліп қалған тасы, сынып қалған кірпіші, қаланған іргетастың барлығына балалар зер сала қарап отырып жұмыстанып жатқан уақытта балалардың соншалықты қызығушылығы, соншалықты бір жаңалыққа ұмтылушылығы да мені тағы да бір қуантты. Бұдан кейін біздер Ақпанның үйігіне келдік. Ақпанның үйігі бойына сырын түйіп жатқан, құпиясы мол сондай үйік екен. Бұл жорамал бойынша бұнда алтын адам табылғандығын, алтын адамның киімінің фрагменттері табылғандығын әңгімелей отырып балалар бұл жерде де үлкен толғаныспенен бір өздерінше зерттеу жұмыстарын жасап сол үйікті сызбаға түсірді. Сол үйіктің ішіндегі кейбір тастарды биіктігін енін санап сол жерде де бірталай қызығарлықтай жұмыс атқардық. Жолбастаушымыздың түсіндіруі бойынша Үмбетайдың үйігі, Ақпанның үйігі және бізден кейінгі осы бірнеше шақырымдық жердегі Қызыл үйік дегеннің үшеуінің бір параллельде жатуы менің оқушыларымды сол команданы қызықтырды. Болашаққа осыған ұсыныс тастады. Бұл неліктен бір параллельде жатыр, апай, осыны біз анықтай аламыз ба деген. Қойнауына сыр біткен біздің ата бабамыздың тарихы өлкетану арқылы таныла беретіндігін балаларға тағы да түсіндірдік. Осы жерде балаларға ең бірінші түсіндірілетін нәрсе ата мекен деген сөздің қасиеттілігін. Ата мекен деген сөз жай айтыла салған сөз сияқты болғанменен діттеп дұрыстап тыңдаған адамға, түсіне жүрегімен қабылдаған адамға ата мекен, атамның мекені, бабамның мекені, менің мекенім, соған қоса анамның тілі, өзімнің қазақ екендігімізге қуанышты осындай сезімдерін білдіріп жатты балалар. Және саяхат соңдарында балалар өзінің сезімдерін, өздерінің өзіндік зерттеулерін журналға, дәптерге түсіріп, маған тапсырып, соны жинап қойдық. Және содан кейін осы Маңғыстау облыстық білім басқармасына қарасты балалар мен жасөспірімдер туризмінің мекемесінің ұйымдастыруымен семинарға қатыстық. Жеде Баулыбайқызы бастаның ұйымдастыруыменен осы наурыз айындағы семинарға қатыса отырып көптеген
болашаққа жоспар алдық, өзімізге жұмыс жасауға қанаттандық және осы өлкетану жұмысын алғарай жандандыруға өзімізге көптеген мақсаттар қойдық. Өлкетану өлкеміздің шежіресімен бірге тарихы, географиясы, биологиясы осы мақсатта бірнеше мұғалім бірге отырып, осыған жоспарда жасап қойып едік. Енді қазіргі әлемдегі пандемия, карантиндік шектеулерге байланысты кейбір жұмыстарымыз кідіріп тұр. Енді балалармен жасап жатқан жұмысымыздың да жоспарын айта кететін болсам, біздер ең Маңғыстаудың үстіртіндегі ойындағы барлық киелі жерлерді аралап шығу шамамыздың жеткенінше, екіншіден көрші облыстағы Бекет атаның қаны тамған дүниеге келген жері Ақмешітке бару және тағы бір алтын адамның табылған жері Құлсары қаласынан 60 шақырым жердегі Арал төбедегі Сармат көсемінің табылған жеріне бару және ең үлкен мақсатымыз бұл қан ордалы сарайшықтағы Қасым ханның ордасы болған, Қазақ хандығының ордасы болған, Қазақ хандығын кеңейткен Қасым ханның мекен еткен сарайшыққа жоспарлап сол жаққа бір баруды саяхатқа жоспарлап қойған едік. Өлкетану жұмысы бұл бүгінгі бір күнге ғана басталып шектеулі белгілі мерзімде аяқталып қалатын жұмыс емес. Бұл өлкемізді өлкеміздегі небір керемет ескерткіштер археологиялық қазбаларға қатысқысы келеді біздің балаларымыздың. Сонымен бірге өлкемізде өткен ірі тұлғалар туралы да көптеген еңбектерге тартылып жатыр. Соның ішінде айтып өтетін болсақ, Бозайып Тұрар деген оқушымыз өлкедегі атақты тұлғалардың бірі Тобанияз Әлниязұлы туралы зерттеу ғылыми жобаға қатысты. Бұның ішінде Тобанияз Әлниязұлы зерттеліп қалған тұлға сияқты көрінгенменен сан қырлы бар елеулі тұлға. Соның ішінде ол кісінің мәмілегерлік қызметі туралы алдық. Мәмілегерлік қызметі арқылы Тобанияз сонау бір кезеңдерде Қиуа ханымен келісе отырып Маңғыстау даласындағы халықты ашаршылықтан сақтап қалуға себебін де тигізгендігін балалар білді. Және сонымен қатар ұлттық құндылықтарды ұлықтау дегеніміз бұл жоспарланғанына отырса да тоқтаусыз атқарылатын іс екендігіне балалардың көзі жетті. Сан қырлы, сан тарауда жұмыс жасап жатырмыз, айтатын болсақ. Соның біреуі мектебіміздегі көрмелерді ашу. Көрмелерге жаңағы өлке тарихына қатысты ұлы тұлғаларды, өлке тарихына қатысты әдеби тарихи еңбектерді жинақтау, өлке тарихына қатысты өлкемізде өсетін өсімдіктерді тізу, соның ішінде дәрілік өсімдіктерді бөлек жинастыру, осылардың барлық көрмесін өткізіп жатырмыз. Олардың барлығы балалардың күшімен атқарылып жатыр. Және тағы бір қырымыз өлке тарихындағы ұлттық біздің салт санамызға сіңген, қазіргі жағдайда ұмытылып бара жатқандығы қынжылтады, бірақ азғантай да болса үлес қосқысы келіп балаларға идея тастағанымда бұл киізден жасалатын бұйымдар арқылы, сол киізді өңдеу арқылы тарих қойнауына сүңгу. Нұрадағы таңбалы тас күн адамын жасап шығардық. Маңғыстаудың белгісі атты кісі, қазір Маңғыстаудың белгісі логотипі болып тұрған осы атты кісіні ақ жүнге киізге мөлдір деген оқушының бейнелеп шығуы, Фариза деген оқушымыздың таңбалы нұрадағы неше түрлі тасқа кескінделген кескіндемелерді жасап шығуы болса да бұл көрмемізді жандандырды. Осы бағытта жасалатын жұмысымызды біздер әлі де жалғастыра береміз. Өлкетану дегеніміз бұл біздің ұлттық құндылықтарымызды ұлықтауға қосатын өлкені зерттеу, өлкетануды дамыту дегеніміз біздің ұлттық құндылықтарымызды ұлықтауға және сақтауға көмектесетін, септесетін үлкен дүние екендігіне оқушылардың көзі жетті. Ұлттық құндылықтарымызды ұлықтай алатын адам тәрбиелеп шыға алсақ, бұл біздің елімізді, жерімізді сақтайтын, еліміздің тарихын қастерлей алатын, болашақта еліміз бен жерімізді қорғай алатын нағыз қазақ азаматын өсіп шығатындығына ең бірінші кепіл бола алатын дүние осы өлкетану жұмысын тоқтатпау. Өлкесін, өлке тарихын, өлке шежіресін, өлкесін сүйген адамнан отанын сүйетін үлкен ұлт жанды азамат өсіп шығады. Назарларыңызға рахмет. Сау болыңыздар.